Бүгін мәжілістің пленарлық отырысында депутат Ирина Смирнова мұғалімдердің жұмысын бағалау жүйесіне өзгерістер енгізуді ұсынды. Мәжілісмен жас мұғалім мен балабақша тәрбиешісінің жалақысы республикадағы орташа еңбекақы көлемінен кем болмау керек деп есептейді. Осы ретте ол білім беру саласы қызметкерлерінің кезектен тыс аттестациясына қатысты сын айтты, себебі педагогтың жалақысына үстеме тек осы емтиханды сәтті тапсырғаннан кейін ғана қосылады. На практике мы видим, что каждый шаг... Иш жүзінде әр педагог жалақысын арттыру үшін сынақтар тапсыру керек. Мәселен, өткен жылғы кезектен тыс аттестаттау мектеп оқушылардың емтихандары күндермен тұспа-тұс келді. Бұл жағдай биылда қайталанбақ. Бұл шаралардың барлығы мұғалімдердің әлеуетін арттыруға кедергі. Жүйеге ұстаздардың өздеріне ыңғайлы болатын өзгерістер енгізілсе деймін.